Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Хикмет телерадиостудиясы ұсынады. Наурызбай Қажы Тағанұлының «Үміт сәулесі» аудио кітабы. Несібеңе разы бол. Алланың бергеніне мейлі ол денсаулық, байлық, қабілет болсын. Разы болу Құранның өсиеті. Ендеше саған бергендерімді ал да шүкіршілік етушілерден бол дейді қасиетті аятта. Ата ибн Раббах өз заманының атақты ғалымы еді. Өзі құл, бұйра шашты, қара нәсілді, пұшық, кемтар болған екен. Әл-Ахнаф ибн Қайс өте арық, бүкір, маймақ, дене бітімі ұсқынсыздау жан болған. Әл-Ағмаш өте атақты хадис ғалымы. Бұл кісі де құл, көзі нашар көретін, өте кедей, киімі қырық жамау, үйі де жұпыны болған екен. Бұлардың еш қайсысы өздерінің бұл халдеріне наразылық танытып өкінген емес. Ал пайғамбарлардың өміріне көз жүгіртсек, олардың әр қайсысы түрлі саланың маманы болғанын көреміз. Дәуіт пайғамбар темір ұстасы, Зәкәрия пайғамбар ағаш шебері, Ыдырыс пайғамбар тігінші болған. Міне, адамдардың ішіндегі ең ізгілерінің өмірінің өзі осындай қарапайым. Олай болса, Алланың саған берген рызық несібесіне, қабілетіңе, түр әлпетіңе, мүмкіншіліктеріңе және барыңа қанағат қыл. Өзіңе тимеген үлесі үшін қайғырма. Алланың берген несібесіне разы бол. Термезиден жеткен мына хадисте кімнің жүрегі тыныш, дені сау және бір күндік азығы бар күйде ұйқыға кетсе, оған дүние толығымен иелігіне берілгендей болады деген. Ол дегеніңіз, егер пенденің жейтін асы, басында баспанасы және жаны тыныштық тапқан болса, онда ол бақытқа, әрі ең абзал игілікке қол жеткізгені. Алайда осы аталғандар көптеген адамдарда бола тұра, олар оны бағаламайды, немесе байқамайды. Адам баласының нәпсісі екі түрлі мінезді болып келеді. Біріншісі, пенденің басына қиын күн туа қалса, аспанды тастап жіберуден тайынбай, Аллаға наразылығын білдіреді. Сабырды ұмытып, тіпті тоқтау айтқанға көнбейді. Екіншісі, денсаулығы бар уақытында ол үшін бұдан басқа жақсы нәрсе жоқ. Ойнап күліп, нәпсіні тояттандырудың қамын қылады. Тамақтың бір түріне тояттамай, дастарханына түрлі тамақтар алдырады. Үйіндегі сүйіп қосылған әйелін кінәлап, басқасын армандайды. Көліктің де ең жақсысын аңсайды. Әр дайым заманының ең озығын таңдайды. Қолындағысының барлығынан кемшілік тауып, ең кемелін іздейді. Осылайша, қолындағы барлық рахатты өз нәпсі құмарлығы мен азапқа айналдырады. Мұндай жанның құлқыны бір уыс топырақпен ғана толады. Қолда барды қанағат тұтпай, наразылық таныту адамды көптеген қиындықтарға жетелейді. Соңы жоқ азаппен, таршылықпен күн кешеді. Ақыреттің және осы дүниенің қиындығын тататындар, өздеріне тиіс емес іздегендер, әрі шамасы жетпейтін істің соңында жүргендер де солар. Сол үшін болар Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам, «Бәни дүниеде өздеріңнен үстем болып, жоғары тұрғандарға емес, төмен тұрғандарға қараңдар. Өйткені бұл сендерді Алланың берген нығметтерін ассынып, қанағат тұтпаудан сақтайды деп, Алланың берген несібесіне разы болуда дұрыс санаған.